Бүгін сіздерге ыстық тағамға қосуға арналған дәмдеуіштің жасалу жолын көрсететін боламын, және де оны морозильникте сақтап, қай кезде тағамға қосу керектігін айтатын боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Осылай целлофанда сақтайтын боламыз. Алдымен сәбізді осындай ұсақтау келген үккіштен өткіземіз. Бір сәбіз жеткілікті, және де 2 қызыл бұрышты осындай кішірек жіңішкелей өтіп тураймыз. Көк пияз турайтын боламыз. Және де ас көк, яғни укропты майда етіп тураймыз. Барлық жаңағы дәмдеуіштерден бір данасы, жаңағы бір бумасы жеткілікті. Енді бұл жерде бізде петрушка. Егерде кинзаның дәмін ұнатсаңыз, кинза да қосуға болады. Петрушканы да осылай майда етіп турайтын боламыз. Барлығын бір ыдысқа саламыз. Және де сельдерейдің жапырақтарын майдалап тураймыз. Барлығын бір ыдысқа салғаннан кейін тұз ештеңе қоспаймыз, тек қана сұйық май қосатын боламыз. Сұйық майды 2-3 қасық көлемінде қосамыз, және де сұйық май жаңағы дәмдеушіміздің қатып қалмауына жәрдем береді. Морозильниктен алған кезде жұмсақ бөлінетін болады сұйық май қоссаңыздар. Осылай жақсылап араластырып алып, қатты суын шығарып мұжымаймыз, ақырын ғана араластырамыз. Енді осы дайын болған жаңағы массамызды өзіңізге ыңғайлы целлофанға салып аламыз. Міне осындай дәмдеуіштерді жасап көріңіздер. Сорпаға, жаңағы лағман тағамына өте сондай бір ерекше дәм береді, және де пайдалы. Көп шығын кетпейді, міндетті түрде осылай қатырып алыңыздар. Енді дәмдеуішті қай кезде қосамыз десеңіздер, осылай морозильниктен менде мына бірнеше күн бойы қатып тұрған. Осылай 1-2 іліп алып, сорпамыз пісерге 5-7 минут қалған кезде салсаңыздар өте жақсы болады. Яғни сорпамыз пісейін деп қалған кезде, кеспесін салған кезде салуға болады. Осындай өте әдемі түр береді, және де дәмді болады сорпаларыңыз. Немесе басқа да тағамдарға қосуға болады.